Ал Көкшетаудың қарасы айналма жолы бойындағы автодромда қарулы қақтығыс болып 15 адам ұсталды. Оқиға орнына жеткен арнайы жасақ пен жедел тергеу тобы жанжалға қатысқандарды түгел анықтады. Олардың бәрі 22 мен 40 жас аралығындағы Көкшетау мен Қарағанды қаласының тұрғындары. Ұсталғандардан травматикалық тапаншалар мен пышақ және кастеттер тәркіленді. Осы іске қатысты қаруды заңсыз сақтау және тасымалдау бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды.